Соңғы 11 күн демалыссыз жұмыс істеп, Шотландиядағы гүл теру сезонымызды толығымен аяқтадық. Алдыңғы жолы айт болған күні біз жолдасымыз екеуміз жұмысқа шыққанбыз. Көп адамдар демалып қалған. Сол кезде сол күнгі тапқан ақшамызбен бұйырса Эдинбург қаласына барып демалып қайтамыз деп өзіміз жоспарлағанбыз. Сол бойынша қалай демалыс болғанның бірінші күнінде бірден Эдинбург қаласына жолға шықтық. Караваннан таңғы сағат 7-лер шамасында шығып автобусға отырдық. Сағат таңғы 10-дарда Эдинбург қаласына келіп тоқтадық. Осындай автобуспен жеттік. 3 автобус ауыстырдық біздің тұрған жерімізден. Ең бірінші болып Кепси атамызға келіп бір қарнымызды тойдырып алайық дедік. Одан ары қарай Эдинбург қаласын аралауға кірістік. Бұл бізде Эдинбург қаласына екінші рет келуіміз. Осыдан 2 жыл бұрын Эдинбург қаласында болғанбыз. Сонда да биыл ыңғайы келіп тұрған соң тағы да көріп кетейік деп шештік. Сендірі барлығы жері өте әдемі, көзің тоймайды. Өте былай айтқанда ескі қала, өзінің тарихы бар, тарихына бай. Көп музейлердің барлығында билеттер жоқ екен. Алдын ала алады екенсің, онлайн алады екенсің. Негізі ондай жерлерге кірмедік. Біз барынша тегін жерлерге кірдік және көшелерінде аралап жүрдік. Мысалға бұл жерде Шотландияның ұлттық киімімен осылай көшелерінде музыка ойнап, ақша тауып тұр. Сол сияқты көп заттары бар екен. Сосын мынау бізде өте танымал көше. Сондай осы туристердің барлығы осы жерге келіп суретке түскенді жақсы көреді. Ары қарай музейлерін көрдік. Сонымен көшелерін араладық. Шотландияда біресе жаңбыр жауды, біресе тоқтады. Осылай ауа райы біз барған кезде негізінен жақсы болды, күн шығып тұрды. Ортасында бір жауын шашындар өтті. Ол кездерде Костаға кіріп, кофемізді ішіп, шайымызды ішіп, достарымызбен әңгімемізді айтып, естеліктерімізден бөлісіп, бұрынғы келген кездерімізді есімізге алып, солай өзіміз әдемі демалысымызды өткізіп қайттық. Жолдасым екеуміз осылай Эдинбург қаласының жаңалықтарының газетін осылай түсіретін көшесінде кісі бар екен. Сол кісіден біз алдық, достарымыз да түсті. Және бұл қалаған ақшаңды береді екенсің бұл жерде. Ары қарай фото жасап, видео жасап, кешкі сағат 5-терге қарай үйімізге қайттық. Ал үйге келгенше сағат 10 болды, кешкі 10-да. Сондықтан ужинді жолдан ішіп үлгермедік, автобустарға үлгермейтін болғандықтан караванға бірден алып келдік. Сондықтан ужинімізді караванда ішіп демалдық. Бүгін бұйырса Англияға жолға шығамыз.